негізгі мәселе осы жылдың 11 айындағы еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуы қарқындысы және де мемлекеттік бюджеттің орындалуы. Нәтиже жаман емес. 11 айдың қорытындысы бойынша ішкі жалпы ішкі өнімнің өсімі 0.8% құрап отыр. Бүткіл резервтерді қазір қосып, әкімдермен, өңірлермен сөйлесіп отырмыз. Компания басшыларымен хабарласып отырмыз. Жалпы жылды 1% өсіммен аяқтау мүмкіндігіміз бар. Осыған барлығымыз күш жігерімізді салуымыз қажет.